Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Балабақшадағы тәрбиелер үшін ұлттық тестілеу жүйесі әзірленетін болады. Бұл туралы жұмыс сапарымен Қарағандыға келген Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мәлім етті. Шахарымызда студенттер арасында хакатон бастау алды. Бұл Қарағанды қаласының 100-ден астам білімгерлерді біріктіретін IT форумның бірінші кезеңі. Жерлестеріміз Пара-Азия ойындарында жоғарғы нәтижелі көрсеткіштерге ие болуда. Аталмыш спорт бәсекесінде 2 дүркін күміс медаль иегері Сергей Киннах елге оралған соң тілшілермен кездесті. Балабақшадағы тәрбиешілер үшін ұлттық тестілеу жүйесі әзірленетін болады. Бұдан өзге педагогтардың жаңа жалақы жүйесі жасалмақ. Бұл туралы жұмыс сапарымен Қарағандыға келген Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мәлім етті. Министр елбасының кезекті жолдауындағы негізгі міндеттерді талқылау бойынша Назарбаев зияткерлік мектебінде кездесу өткізді. Енді білім сапасы балабақшалардан бастап жаңғыртылмақ, келер жылдан бастап тәрбиешілердің біліктілігін арттыруға ерекше назар аударылады. Олар үшін қысқа мерзімді курстар ұйымдастырылып, артынша ұлттық тестілеуден өткізіледі деп жоспарланған. Тіпті тәрбиешілер үшін жаңа жалақы жүйесі құрылады. Айлығы еңбегі өтілімі мен санатқа байланысты бекітілетін болады. Тәрбиешілер үшін ұлттық тестілеу жүйесі әзірленеді. Биыл біз мұғалімдерге арналған ұлттық тестілеуді енгіздік. Мұның нәтижесі бойынша мұғалімдер жаңа категорияға ие болады және қосымша ақы алады. Балабақша тәрбиешілеріне де осындай жүйе әзірленіп, талқыланып жүзеге асырылмақ. Сондай Ерлан Сағадиев мектептерде психологтардың болуын қоса алғанда балалар қауіпсіздігі мәселесін атап өтті. Бұл бағытта жұмысты білім ордаларындағы психологтардың санын көбейту және біліктілігін артырудан бастау керектігін жеткізді. Бүгінде Қазақстанда мектептердің 80% және балабақшалардың 60% бейнебақылау камераларымен қамтамасыз етілген. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес бұл көрсеткіш 100%-ға жетуі тиіс. У нас они в принципе есть. Мектеп психологтарында екі мәселе бар. Төмен жалақы және ескірген білім. Бұл мәселелерді біз біліктілікті арттыру курстар және емтихандар арқылы шешуді көздеп отырмыз. Мектеп психологтары үшін сондай-ақ бөлек жалақы жүйесі құрылатын болады. Бұған қоса мектеп психологтарының саны мектептегі оқушылар санына байланысты есептеледі. Осылайша мамандар саны ұлғаяды. Сонымен қатар президенттің кезекті жолдауында педагог мәртебесі туралы заңды әзірлеп қабылдау қажеттігі айтылған болатын. Құжатта мұғалімдер мен балабақша қызметкерлерінің құқықтары қорғалмақ. Оларды кезектен тыс тексерістерден босатып, жүктемені азайту тапсырмасы берілді. Бұл заңды ұстаздар қауымы бірден қолдап, қуаныштарын жеткізуде. Бұл жолдаудың ішіндегі ұстаздың мәртебесін көтеру заңын қабылдауды тапсыруы бізді қатты қуантты. Себебі мұғалім мен оқушының қауіпсіздігін ескеру және оқушы мен мұғалімнің оқу жүктемесін азайту, олардың жұмыс жүктемесін азайту, оларды үнемі қауіпсіздігінен хабардар болып отыру осының барлығы ескеруді қатты талап етті. Бұдан басқа жоғары оқу орындарының рейтингісі құрылған. Ерлан Сағадиевтің айтуынша, мамандық бойынша жұмысқа тұрғандар аз болса, білім ордасындағы осы сала бойынша лицензиядан айырылады. Кездесу соңында педагогтар министрге жалақыны көтеру және жаңартылған білім беру жүйесіне қатысты сұрақтарын қойды. Әжірқын Сейсен, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Банктердің қарыз алушылардан қосымша ақшалу және қарыз сомасы кеш төленген жағдайда айыппұл салу құқығы шектелуі мүмкін. Осы және басқа да нормалар Әділет министрлігінің заң жобасында қарастырылған. Бұл жайлы толығырақ Әділет вице-министрі Наталья Пан Қарағанды мемлекеттік университетінде өткен жиында тоқталып өтті. Атап өту керек, президенттің жолдауында қойылған міндеттерді жүзеге асыру мақсатында вице-министр студенттермен кездесу өткізді. Жиынның негізгі мақсаты Қазақстанның әл-ауқатының өсуі, табыс пен өмір сапасының артуы атты президенттің соңғы жолдауында қойылған негізгі басымдылықтар мен міндеттерін түсіндіру. Әділет вице-министрі Наталья Пан Қарағанды мемлекеттік университетінің студенттерімен оқытушылармен кездесіп, үкіметтің алдында тұрған міндеттер туралы айтып берді. Атап айтқанда вице-министр төменгі жалақының өсуіне нақтырақ тоқталып өтті.
Будет изменена методика определения размера минимальной заработной платы. Елбасы айтып өткенде 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ең төменгі жалақы көрсеткіші 1,5 есеге өседі. Сондай-ақ бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтін 275 мың қызметкердің еңбекақысы орта есеппен 35% өседі. Осы жұмыстарды жүзеге асыру үшін республикалық бюджеттен ақша бөлінеді. Алға қойылған мақсаттарды жүзеге асыру үшін республикалық бюджеттен 86 миллиард теңге қарастырылған. Вице-министр сондай-ақ мүліктік құқықтарды қорғауға арналған заң жобасы туралы да сөз қозғады. Он направлен на обеспечение имущественных прав сторон по договорам банковских займов, в рамках которого предлагается, во-первых, установить запрет на взимание двойных комиссий за ведение банковского счета, связанных с обслуживанием и выдачей займа при его открытии. То есть, чтобы получить кредит, чтобы уже залезть в эту кабалу. Елбасы жолдауының басты мақсаты Қазақстан халқының өмір сүру деңгейін одан әрі жақсарту. Бұл мәселені шешу үшін заңнамалық және ұйымдастырушылық шаралар кешенін енгізу жағы да қарастырылған. Елбасының жолдауын негізгі ережелерін түсіндіру мақсатында жұртшылықпен осындай кездесулер еліміздің барлық өңірлерінде жүзеге асуда. Айдар Дәренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға денсаулық сақтау министрлігінен мобильді топ келді. Денсаулық сақтау қызметінің басшылары өңірдегі медицина саласын бағалап және дамыту жолдарын қарастырмақ. Медицина мамандарын министрдің орынбасары Ләззат Ақтаева бастап келді. Мобильді топ өкілдерінің айтуынша аймағымызда жекеменшік және мемлекеттік ұйымдар бірлесе тиімді жұмыстар жүргізуде. Емдеу сауықтыру орталықтарында материалдық техникалық база да күшеюде. Сандық технологиямен қамтуда қарқынды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Дегенмен мәселелер де жоқ емес. Оның ішінде аналардың өлімі кейінгі уақытта өсе түскен. Сондықтан перзентханада заманауи материалдық техникалық базаны арттыру қажет. Мақсат мекемелерді зерттеу, сапалы көрсеткіштерді анықтау, медициналық құжаттарды қарап, сапаны қалай әдістермен, қай жолдармен жоғарту керек, өсіру керек деп, сол бүгін осы мәжілісте бәріміз жиналып, мекемелердің бас дәрігерлерімен бірге, соны талқылап, бірге жоспар құрамыз деп ойлаймыз. Министерлік өкілдері Қарағандыдағы медициналық заманауи құрылғыларды ғана емес, жалпы осы салада еңбек ететін жандардың санын да анықтады. Сонымен қатар емделушілермен де тілдесті. Бұл саламен денсаулық сақтау министерлік жанында қоғамдық кеңестің өкілдері айналысты. Шара аясында анықталғандай, арнайы сала мамандарына емделу үшін көп уақыт сарылып кезекте тұру қажет. Емханада арнайы сала мамандар жетіспейтіндіктен емделушілер арасында мәселе туындайды. Мен Қарағандыда азаматтарды қабылдадым. Онда емханалардағы кезектің көптігі арнайы сала мамандарын жетіспеушілігі, сапалы ем жүргізілмеуі сияқты мәселелер бар екенін білдім. Сондай-ақ Чернобыль апатына қатысқан азаматта келіп, оларға емделуде көптеген түйткілдердің бар екенін жеткізді. Үйлестіру кеңесінде аймағымыздағы медицина саласының жетістіктері мен кемшіліктері де талқыланды. Мобильді топтың өкілдері белгіленген шаралар бойынша өз ұсыныстарын айтты. Облыста бір апта бойы денсаулық сақтау министрлігінің мобильді тобы жұмыстар жүргізді. Онда ғылыми зерттеу орталығының кәсіби мамандары бар. Олар бізге әртүрлі тапсырмалар берді. Енді сол шараларды орындау уақыт еншісінде. Өңірдегі денсаулық сақтау қызметінің басшылары енді көрсетілген кемшіліктерді жөндеп, ұсыныстарды тиімді жүзеге асыру қажет. Ал халыққа сапалы медициналық қызмет көрсету дәрігерлердің ең басты міндеті дейді министрлік өкілдері. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымызда студенттер арасында хакатон бастау алды. Бұл Қарағанды қаласының 100-ден астам білімгерлерді біріктіретін IT-форумының 1-ші кезеңі. Ауқымды іс-шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылып отыр. Форумның тақырыбы цифрлық технологиялар қоғамдық мүддеде ұйымдастырушылар ақпараттық технология саласындағы кез келген жаңалықтарды күнделікті өмірде қолдануға болатына сенімді. Бүгінде Қарағанды IT мамандарды даярлауда жоғары әлеуетке ие. Форумның мақсаты болашақта студенттерді осы салаға тарту. Әлемдік IT компанияларда жұмыс жасайтын қазір көп мамандар Қарағандыдан шыққан. Сондықтан біз ойлаймыз, Қарағанды вообще жалпы мынау IT мамандардың меккасы болу керек.
Жастарды осы мынау цифрлық технологияларды меңгеруге, IT технологияларды меңгеруге талпыныстарын ояту, белсенділігін күшейту болып табылады осы біздің мақсатымыз. Бүгін Қарағанды экономикалық университетінде 100-ден аса студент бас қосты. Олардың әрқайсысы өздерінің білімін көрсету үшін жиналған. Сондай-ақ цифрлық технологияларды қоғамдық мүдделерде пайдалану идеясын ұсынды. Бірнеше күн бойы қарағандылық студенттер маңызды ақпараттарды бойларына сіңіріп, тәжірибелік артықшылықтарды күтетіндеріне сенімді. Біз осы ITS сферасындағы көп жаңалықтарды ашуға дайынбыз. Және де үлесімізді қосуға дайымыз, қолымыздан келеді деп ойлаймын. Осындай ауқымды шараны өткізуге Ресейден шақыртылған қонақтар көмектесетін болады. Андрей Карабанов бизнесті дамыту жөндегі кенеші қызметін атқарады. Ол жастар кәсіпкерлігін қолдауға ерекше көңіл бөледі. Андрейдің айтуынша, Қарағанды IT технологиялар саласында үлкен әлеуетке ие. Мне вообще очень нравится город Караганда. Маған Қарағанды қаласы өте ұнап жатыр, және мұнда кәсіпкерлік даму үстінде. Оны дұрыс дамытуға қала тұрғындарын үлесі зор деп ойлаймын. Хакатон форум аясында өтетін жалғыз шара емес. Бұдан бөлек барлық қатысушыларға тимбилдинг пен шеберлік сыныптар ұйымдастырылатын болады. Үздік командалар дипломдар мен ақшалай сыйлықтарға ие болады. Бірінші орын 500 мың, екінші 300 мың, үштікке 200 мың теңге қарастырылған. Марапаттар 20 қазан күні өтетін пленарлық отырыста табысталады. Айжарқын Сесен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың тәртіп сақшылары тұрғындарды өзара сенімді байланыс орнатуға шақырады. Сұрыптау стансасы теміржол полиция бөлімінің қызметкерлері халықпен кездесіп жедел алдын алу жұмыстарын жүргізді. Өткен демалыс күндері Сұрыптау станциясындағы теміржол полиция бөлімінің қызметкерлері халықпен тікелей байланыс орнатуға кірісті. Ең бастысы, қала тұрғындарымен маңызды мәселелерді талқылады. Атап айтсақ, адам құқығын қорғау, жол қозғалысы қауіпсіздігі және жеке мүлікті ұрлау фактілерінің алдын алу негіздері түсіндірілді. Халықпен кездесу өткіздік. Ол кездесу барысында біз халықтың Незіне қылмыстың болдырмау неше түрі жолдарын жеткіздік, және ол қылмыстың алдын алу жолдарын, және болдырмау мәселелерін, өз жеке мүліктерін сақтауға халықтың несіне жеткіздік. Үйлерін ауласын өткен жиында көпшіліктен учаскелік полицейлерін қандай жұмыс жүргізетіндігі де сұралды. Тұрғындарын айтуынша, полицейлер өз қызметін атқарады. Дегенмен көшелердегі бұрыннан бар бейне камераларын кейбірі жұмыс істемейді. Оған қосымша қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін тұрғын үйлерін ауласына да бейне бақылау камераларын орнату қажет дейді. Дворда свет те жоқ, сол мына свет қойсын деп, освещение кішкене жарық болсын деп. Видеокамера орнатса деп ойлаймыз. Видеокамералардың бәрі ешқайсысы істемейді ғой. Тұр бірақ та қаншама жерлерге бардық. Видеокамералар істемейді. Сөйгеде жүгіріп жан жаққа. Ешқандай істемейден сондай видеокамера қойса деп ойлаймыз. Свет жақса деп ойлаймыз сол өзімізді. Келешекте полицейлер халықпен кездесу жұмыстарын жүргізетін болады. Мұндай жұмысын атқарылуы келеңсіз оқиғалардың жедел алдын алуға септігін тигізбек. Кездесу барысында біршама маңызды мәселелер де өз шешімін тапты. Сонымен қатар тәртіп сақшылары жеке мүлікке сақ болуға, құқық бұзушылық болған жағдайда 102 нөміріне хабарласуды ескертеді. Шолпан Амантай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жерлестеріміз Пара-Азия ойындарында жоғары нәтижелі көрсеткіштерге ие болуда. Нұркен Әбдіров атында Қарағанды облыстық спорт және мәдениет кешенінде Пара-Азияда ойындардың екі дүркін күміс медаль иегері Сергей Кинахтың қатысуымен баспасөз конференциясы өтті. Бас қосуда жүлдегерлердің жетістіктері мен Азия чемпионатының нәтижелері талқыланды. Сергей Анатольевич, вам за успешное выступление. Желаем дальнейших успехов и надеемся на золотые награды. Поздравляем. Индонезияда өтіп жатқан Пара-Азияда ойындарында жерлесіміз Сергей Кинах 100 және 50 метрлік қашықтыққа жүзуден қос күміс медальді қанжығасына байлады. Сергей Кинах 1992 жылы Қарағанды қаласында дүниеге келген. Қазақстан Республикасының ұлттық құрамасының мүшесі, жүзуден халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Паралимпиада ойындарының жеңімпазы. 2013 жылы өткен мүмкіндігі шектеулі жандар спартакиадасының Қазақстан Республикасындағы чемпионы. Жарыста 50 және 100 метр қашықтыққа жүзден өз бағымда сынадым. Ең қиыны 50 метрге жүзу болды. Себебі онда әр секунд шешуші рөл атқарады. Ендігі жылы әлем чемпионатына қатысуға норматив тапсырып көрсем деймін.
Азия ойындарына дайындық жұмыстары екі кезеңнен тұрған. Ең әуелі спортшымыз жаттығуды Ыстық көлден бастап, кейін Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінің бассейн залында жалғастырған. Паразия ойындарының жүлдегерін бірнеше жыл бойы Манахина Наталья жаттықтырады. Индонезияда күннің ыстықтығы 32-35 градус болғандықтан спортшыларға бастапқы кезде ауа райына бейімделу қиынға соқты. Дегенмен Сергей жақсы нәтиже көрсетті деп ойлаймын. Алдағы уақытта бұдан да жоғары нәтиже көрсетуге тырысамыз. Конференция соңында Сергей Кимах пен жаттықтырушысы Наталья Егоровнаға Қарағанды облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының атынан алғыс хат табысталды. Сондай-ақ жоғары нәтиже көрсеткен спортшыларымызға сыйақы берілетіні айтылды. Асем Қажыбек, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ сағайын, бүгінге арнамыза келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңыздың бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.